асқаны тамған жерім ауылым, шабытымның асқары самғаушы еді ауылым. Жастығымның куәсі шұрқыраған ауылым, жусады мен жуасы бұрқыраған ауылым. Жастығымның куәсі шұрқыраған ауылым, жусады мен жуасы бұрқыраған ауылым. Биік шыңғызға құмар қылған ауылым, бүлдіршіндей бір қызға сыңар қылған ауылым. Оймен таңды атырып ән салдырған ауылым, сары қымыз сапырып тамсандырған ауылым. Оймен таңды атырып ән салдырған ауылым, сары қымыз сапырып тамсандырған ауылым. Батып жібек созған ауылым, ай көрмесем құмартып жүрек қозған ауылым. Көк торғындай көктемде сағым қуған ауылым. Баршаларыңыздың алыстан жақыннан келген қонақтар, қадамдарыңызға нұр өтсін. Алла Тағала сауаптан жасасын. Бүгінгі мектепте жаңа шара болды, түлектердің соңғы қоңырау күні. Енді бәріміз жиналып отырған осы мәдениет үйінің кітапханасына ауылымыздың жаңағы қайнаған қанат қаққандар атты кітап бүгінгі жарық көріп жатыр. Оның жаңағы осы уақытта біраз уақыт жазылды. Сол бүгінгі Алла Тағала нәсіп бүгінгі күнге өзі салтанат ашылуы нәсіп етіп отыр екен. Соған жаңағы апа-аталар, және алтын келген қонақтар барлығы осы бүгін соның лентасын қиып, және кітапты табыс етіп, кісілерге рұқсат етіңіздер соған. Соған енді мына лентасы қиғанға ауылымыздан Самет аға мен және Бақауат аға екеулеріңізге бұйырса. Сіз біреу ауылдан бір сырттан келіп қонақтар, сол қонақпен сіз не етіп отырмыз? Алдымен кім бата? Бата кәдірсіз аға? Бата беріңіз. Бата беріп бастайық. Аудайым, аудай көр, оужана бастай көр, айтқанымызды қабыл қыл, тілеуіміз дұрыс қыл, жастарға жас қосып, бастарына бас қосып, елге заман болып, заманымыз тыныш болып, жақсылығына жанастырып, жаманшылығын адастырып, Алла Тағала. Ойланған ойларыңа жет, мақсаттарға жет, замандары тыныш болып, бай дәулет, пайғамбар берекесін беріп, Алла Тағала осындай береке бірлікте барлығында қуаныш, қуатпенен өмір сүргізіп, сендерден Алла Тағала маған топырақ бұйрығы нәсіп етсін. Бүгін біздің ауылдың тарихында жазылып шыққан кітап, алғашқы тарих кітабы, алғаш жазылып. Мұның енді авторы өздеріңіз білесіздер, Жаңабай. Оған көмектескен өзіміздің Мұратбек. Екеуіне көп рахмет, алғыс айтамыз халықтың атынан. Мына кітаптарыңыз ойбай. Ең не? Жаңабайды жетектеп барып бері жүрген осы кітаптың шығу себебіне өте еңбек сіңірген Рымжан Татаров.
осыларға көп денсаулық тілеймін. Ұзақ өмір сүрсін, болашағына қызығын көрсін. Мынау кітабы халықтың игілігіне бұйырсын. Әмин. Кейінгі ұрпақтарға осы кітап ауылымыздың тарихын жеткізіп тұрсын. Құрметті отандастар, осы отырған бәрілеріңізге денсаулық тілеймін. Дендеріңіз сау, бауырларыңыз бүтін болсын, халқымыз, отанымыз аман болсын, мына еліміз өскен отанымыз, мына мекеніміз аман есен болсын, көркейе берсін. Қазір жер бетіндегі жәннаттей болып тұр екен, мінекей қандай қызығасың, кедерге қимайсың, бірақ амал жоқ. Күн көрісің басқа жақта болғаннан кейін аман жоқтан барасың. Дендеріңіз сау болсын. Мына кітап бұл тек қана кітап емес, бұл осы ауылдың тарихының мен ойлаймын бастамасы деп. Бұдан да бұлай жастар бар. Мына кісілердің өкшесін басатын, ізін басатын, болашақта адамдар табылатын шығар деп ойлаймын. Өйткені мынандай үлкен мектепті бітірген адамдар бекер қарап қалмас деп ойлаймын. Мына Жаңабай аға, Рымжан тәте, сіздерге рахмет. Мына ауылымыздың сіздер жергілікті болмасаңыздар да, біздің ауылдың атын шығарып, осы ауылда қызмет еткендеріңізді дәріптеп бассыздар, елеп ескеріп бассыздар. Енді жергілікті халыққа да үлгі болсын деймін осы. Құлаққа сырғат келіп өзіге алтын істеген сияқтылар. Ешкімнен кенде емеспіз, Құдайға тәуба. Міне мәдениет үйі мынандай жарқыраған Қан сарайында екен, мектептің ремонт жасаған екенсіздер көп жылдан бері. Бәрі көрікті әдемі. Үлкен еңбекті көріп тұрмын мен. Осы мектепті 79 жыл бітірдім мен. Осы ауылдан кеттім 80 жыл әскерге. Сонан бері ауылдың қарасын көрген жоқпын, шынымды айтайын. Осы дегенім болмаса. Денсаулық деймін. Ең бастысы халқымыз, отанымыз, Қазақстанымыз аман болсын. Мынандай кітап басы шығатын азаматтар тағы да іздеріңіз бассын. Сіздерге жұғысты болсын өзгелерге. Рымжан тәте, мынада толған еңбек мынау. Мына бір бетін басып шығу деген оңай шаруа емес. Мынау мен өз баспада істеймін. Теңге басамыз, Қазақстан теңгесін. Азаптың азабы. Мына бір парақ қағаз басу деген, ол кем деген 100 адам қолынан өтеді. Мынаны корректировка жасау деген оңай емес. Өте сауаттылық керек болған. Сіздер соның бәрін жеңіп шықтыңыздар. Болашақтарыңызға денсаулық тілеймін, Құдайдан қуат тілеймін. Әлі де шамаларыңыз келсе жәнәбілікті шығарыңыздар. Сіздерге денсаулық тілеймін. Еліміз, отанымыз аман болсын ең бастысы. Мына Үшбұлағымыз аман болсын, көркейсін. Қабанбайымыздың мына ауылды орталығы үйген тасымыз қайтадан қалпына келсін деп тілеймін. Осы айтатын сіздерге. Денсаулық тілеймін. Рахмет. Тарихымыз шығарғандарыңызға. Ал енді құрметті ауылдастар, қадірлі қонақтар, бүгінгі мына өтіп отырған үлкен бір тарихымыз, ауылымыздың мақтаныш, көкірегі ояу, көзі ашық азаматтарымыз бен азаматшаларымыз түсінетін шығар, халқымыз түсінетін шығар. Біздің бабаларымыз айтқан ғой, өткеніңе бұрылып басыңды иіп, болашағыңа қарап жол сілте деген. Сол жолды сілтеп отырған біздің осындай білімді, білікті санасы, көкірегі ояу, көзі ашық азаматтарымыз алдымызда отыр. Жаңабай ағамыз, Мұратбек бауырымыз, өзімізді жұбының профессоры, доцент профессоры, осы баламыз да осы баланың қолынан оқып шыққан қызымыз қазір ұстаз, Қазақстан Республикасы жазушы одағының мүшесі. Онымен қоймай біздің өзімізді 40 жыл еңбек етіп, ыстығымызға құйып, суығымызға тоңып, әр жанұяның амандығын тілеп отырған біздің Рымжан тәтемізге мың рахметімізді айтамыз. Өте бір үлкен кереметтей бір тарих қалдырып бара жатыр. Енді айтады ғой, бұл кісілердің енді шынында көкірегі ояу, көзі ашық адамдар түсінетін шығар. Бұл кісілер енді аттарына айта жүрер ат қалдырған, оқи жүрер сөз қалдырған, тоқи жүрер ой қалдырып отыр түсінген адамға. Өте ризамыз, сіздердің еңбектеріңізді жана берсін, отбасыларыңыз аман болсын. Сіздердің еңбектеріңізді өте біліп отырмыз. Мұратбек жаным сонау жақтан келіп, ауылым деп өзің оқыған, туған жеріңді оқыған мектебіңді, ұстаздарыңды қадірлеп, қастерлеп, сондай бір өзіңнің білімділігіменен сол жақта бізді келіп сыйлағаныңа өте рахмет жаным. Жанұяң аман болсын, бала-шағаларың өсіп өнсін, ауылың жақсылықта, тек қана бізге қуанышқа ғана кел жаным. Енді осындай тойларымыз құтты болсын. Осындай азаматтарымыз, ауылдарымыз, азаматтарымыз бізге береке бірліктері бар, жақсы. Енді осыны мақтан етіп, бұл кісілер енді тарихта қалдырғандары ғой, тарихта қалдырған ертең айтады ғой біздің дейінгі ұрпақтарымыз айтпасын деп.
Мысалы бізде енді үлкен адамдарымыз жетесіне жетпегені ме, нағып біздің ұшпақты мысалы қазіргі өсіп жатқан ұрпақтарымыз мысалы мәдениет үйі қайдан салынды, мына хатымқала қайдан салынды, мешіт қалай салынды, больница кім салды, соның бәрін білмейді, қандай адамдар еңбек етті, соның бәрін тарихта оқисыздар, көресіздер, бәрі жазылған. Енді бұл бірінші бөлімі. Екінші бөлімін тағы да мысалы жазам деген адамдар болса екінші бөлімінде шыға жатыр. Енді келесі сөзді біздің құрметті азаматымыз, өзіміздің белгілі, беделді, құрметтейтін, аялайтын азаматымыз Мұратбекке сөз берейік. Жамаған бүгінгі күні ерекше күн, тарихи күн десем де ешбір қателеспес. Өйткені шын мәнінде бізді Тоғжайлау жерінде осындай үлкен той, дүрбелең той. Осы біздің Жаңабай ағаның кітабы шыққан уақытында қуанбаған халық болмады. Осы жерде бәрі қуанып ерекше дүниеге осы кітапқа ерекше құрмет көрсетіп жатыр. Құтты болсын аға. Мынау кітапханада отырмыз ғой. Өз бақсында Александр Сергеевич Пушкин дейміз ғой. Александрның арғы аталары Александр деген бір кереметтей жаулаушы адам болған екен. Сонда бүкіл әлемдегі ең бірінші кезекте елді жаулап алған уақытында кітапхананы алады екен. Өйткені оның ұстазы Аристотель екен. Әлемдегі ең бірінші ұстаз. Сол әлемдегі бірінші ұстаз болғандықтан сол айтады екен. Бүкіл елден міндетті түрде кітап алынады. Сонда сол кітапты жинаған ғой. Александр деген үлкен қалада кітапты жинаған уақытында ана сол кітапхананың кіреберіс есігін мынандай қойған екен. Кішкентай ғана. Сондай мынаны жасаған кезде мынау кішкентай не деген уақытта ана кітапқа бас иіп екен, бас иіп кіреді екен. Сол жеріне келген уақытта осы әрбір кітапхана бұл қасиетті жер. Өйткені осы жерде қаншама адамдардың ойы, философиясы болмаса жататын болатын болса, осы кітаптардың ішінде Жаңабай ағаның кітабы кірмек. Бұл кітап шын мәнінде біздің қазақ халқының жетісу жеріндегі осы Үшбұлақ ауылының кез келген азаматы оқып, тамсанып, біздің ата-бабаларымыз істеген ерлігі, еңбегі, оның барлығы мына халық үшін жасалған дүниесі жазылған. Сол жазылған дүниені әрбір балам оқыған уақытында рухтанады, шабыттанады, ерекше сезімге бөледі. Міне біздің ата-бабаларымыз қандай болған, осындай игілікті іс жасаған екен, осындай бір еңбек сіңірген екен деп, кәдімгі адамның болмысы да тәрбиеленіп, өзінің ерекше азамат екенін сезінетін дүние, құбылыс. Сондықтан да осы кітабыңызға азды-көпті еңбек сіңірді, мен де азды-көпті көмек жасадым. Сол көмек жасаған уақытта осыған әр нәрсеге қарап, анау қалып қалды, анау ағам мәтімен жетеді ғой, жаза бересіз деймін ғой. Болмайды. Анау бәленбай адам қалды. Анау керек десең әлгі орыстың бір Пилгун деген бір жігіт бар, үлкен кісі бар екен, білеміз ғой. Қалқапты, ана суреті қалқапты, соны салу керек. Олардың барлығы еңбек сіңірген. Ұлт емес, ұлыс емес, кәдімгі қарапайым адам есебінде осы училище жасап, Үшбұлақ ауылының құрылуына, көтерілуіне еңбек сіңірген адамдарды біреуін де қалдырмай осы кітапты енгізгендігі ол аға еңбек. Ізгілікті дүние. Ал енді сіз жалғыз жасай алмайсыз. Ал енді қасыңызда міне Рымжан тәтем шырылдап, ой, ағаң ауырып қалды, ағаң давлениесі көтеріп қалды, ағаң осындай дүниеге қарап мән беріп науқастанып қалды деген уақытта жүрегің ауырады. Ал бірақ осы тәтемнің ағаның қасында болып, қалай да осы еңбектің шығуына үлкен еңбек сіңіргендігіне осы сіз сияқты әйел затынан біздің қазақтың қыздары үлгі алсын, үйренсін. Мен үнемі әйеліме айтамын, Рымжан тәте сияқты бол. Рымжан тәте сияқты болатын болса, бізді еш уақытта жау алмайды. Сондықтан да осындай әйел затының болмысы осы еңбектің шығуына үлкен себепкер болды. Сондықтан құтты болсын, әрдайым біздің еліміз, біздің Үшбұлақ ауылымыз өркендеп, өзі мерейіштің болсын. Рахмет. Енді оралмау болмайды, жол болатын біздің ауылымыздың атынан кішігірім өзіңізге жаңағы сіздерді қоса тұрып марапаттайық. Сізге енді облыс әкімінің, министрдің жанынан менің де бір марапатын қойып қоясыз үйіңізге. Және де қосымша ауылдың азаматтарына бұл жерде жаңағы мектеп ұжымы бар, жаңағы әкімшілік бар, басқа ауыл азаматтары, мәдениет үйі бар, бәріміз атсалысып
осы шараға атсалысып жатыр. Соға сіздерге кішігірім сыйлығымыз бар. Сіздерге де ұқсап па? Жаңағы жерде ортаға шықсаңыздар. Тұрыңыз. Сізге алғыс хатымыз. Үйіңіздің бір бұрышынан қойып қоярсыз енді. Не істер жайттат еді? Шапаны. Қазір мынау сіздерге енді сіз екеуіңізге бірге жазылғансыз. Үйлеріңізді ұрысыңызға, алғыс хатқа. Қазір иықтарыңызға. Бәрден Ұстаздарыма рахмет. Мына жерде Самет аға тұрып отыр осында. Осында Дубадан тәтем отыр, Бақыт тәтем отыр. Аға өзіңіз бар. Енді осында тағы да бір қатар есім аталмаса да бәріңізге ризамыз. Еңбек енді бізге білім бергендеріңіз, сапалы білім бергендерің үшін басымды иемсіздерге. енді рұқсат болса мынаны қиясын шашын жасайық, сонымен кезекпен тағы да әр адамға сөз беріп берейін. Отырыңыз аяққа. Абай шабандарыңыз құтты болсын. Сіздер тұра беріңіздер әтекез осы жерде. Сіздер сөйлейсіздер, айтасыздар. Жоқ, қия беріңіздерге шашын шашын. Қия қиылсы, сонымен шашын шашын. Сонда кісілер өздері сөз айтып соның өкілдері директор. Халықтың егілді шашын шашын. Қазір сөз сөйлемес бұрын кітапханамыздың тұрақты оқырмандары бар еді. Астанаға барып бәрі жүлделі орындар алып келген сол балаларымыз сіздерге арнаған өлең жолдары бар, соны тыңдасаңыздар. Астанаға барып келген балалар. Жігер бастамай демейді. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жазу шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш қурай. Біреу малман сапсиды салып иіс, сабыранға тартыпты жыртық киіз, енесінен ейіліп суда жібіп, жас қатына жыртылған жамайден қастырны қатарынан қайтса бермес, астымда ақшоңқы жүр оуда бір керуен, қай ауылды көрсеңде жабырқаңқы күлкі ойын көрінбейді сел серуен. Абай Құнанбай құлақтан кіріп пайдалар, жақсы әнмен тәртіпке, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсемен жесе, дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойда жылытып, аңсаған сөзге су тапса, бас қоймема басуға, біреу түртсе, ағысал бой тортқанға шастыға, бір кигізіп сүйгізіп, ескі өмірді түргізіп, өмір тұрын кигізіп, жоқты бағып жүргізер, есіткендей болады, құлағым ескі сыбырды. Ескі ойға көңілім толады. Абай Құнанбаев, ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып жаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрсеге қашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуін өмір алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, бес шашпаңызды білсеңіз, талап, еңбек терең ой, қанағат, рақым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсен нәфсіратілі, суытып көңілтейсаңыз, жақсылық көрсен ғибадалы, оны ойға жисаңыз. Ғылым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмаса да ұқсап бақ,
бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмай қайта деп, айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі, малда өзі, білгендердің сөзіне махаббатпен есіңіз. Абай Құнанбаев, мен жазбаймын өлеңге ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңге ермек үшін, жоқ барды ертеңгі термек үшін, көкірегі сезімді тіл орманы, жазым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас талапты ғар, көңілінің көз асық сергек үшін. Түзу кел қисылсың, қырын келмей, сыртын танып, іспетпес сырын көрмей. Бұл сөзді тасыр шу дегенде құлағым тонсайды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Сөз айттым әзірет әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын иек сарала қыз. Кәрлікті жамандап өлім тілеп болсын деген жерім жоқ, жігіт арсыз. Абай Құнанбаев, әсипаз болмар неге, әсипаз болмар неге, өнерпаз болсаңдар қылын, сені бір күпісті неге, кетігін тапталар қылын, қайратпен ақыл жолтар, қашқарлар қуғанға, әділетті шапқан кімде бар, сол жараса туғанға, бастапқы екеу соңғысы бітте қалса қазаққа, алдын жауып артымыз барар енді қай жаққа. Мұқағали Мақатаев, отан, мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағында асқар тауын гүлін сүйем, мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем, бар жандығын сүйемін қыбырлаған, бәрі маған отан деп сыбырлаған, жаным менің кеудемде жарып шықты, мұз торғайы бұл оның шырылдаған. Отан, отан, бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүйіп өтем, отанды сүймеуі де күйік екен, отанды сүйгенім де күйік екен. Үш бақытым Мұқағали Мақатаев, ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін, ол бар болса мен арман қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүрек тілімнен тілім дедім, кейде дүниеден түнерсемде, қасиетті тілімнен тілім дедім. Ал үшінші бақытым отан деген, Құдай деген кім десе отан дөрем, от сөнген жалғанда жан басың ба, ойламай-ақ келдәрі отан. Міне құрметті ағайындар, көрдіңіздер, ата-аналар міне біздің астындағы барып келген бүлдіршіндеріміз. Міне кітап деген осы ғой, мінекей мына кітапты оқығаннан кейін көкірегі ояу, бәрін ақындардың, жазушылардың кітаптарын бәрін жаттап алған балалар. Мынау айтады ғой, кітапхана дейді. Сіздердің жазған кітаптарыңыз, сіздердің жазған бетпетті кітаптарыңыз міне осы үлкен біздің кітапхананың төрінен орын алады. Енді мына кітапхана деген, кітапхана қазынасы халқымның дейді, кітапхана мол мұрасы салтымның, құнды дүниелер сөрелерде тұрғанда құнсыз мынау керегіне алтынның дейді. Шын ғой? Міне алтынның. Сондықтан енді мен өзім ойлап отырмын, мынандай бір кереметтей тарих келіп жатқан уақытта азаматтардың жақсылығын айтып нұр тасысын дейді ғой. Әрине оларға ақын болу айтып жүрмін ғой мен сіздерге де. Мен енді ақын болмайын. Ақын болу айтады ғой, шарт емес әр адамға адалдықтың нұры болсын санаңда. Ізгілікке бөленер еді барша жыр, мейірімі бол, жүрегі жылы осындай адамдар болса араңызда дейді. Енді мен айтар едім, енді жақсылық нұр тасысын дейді ғой Жаңабай ағаға. Азаматсыз өзгеше адамдығың ардақтаймыз көтеріп бағаңдымын, ойлайтының әр кезде елдің қамы, бұл еңбегіңіз халқыңызға адалдығыңыз еңбегі. Енді мен айтар едім Рымжан тәтемізге, қанша осы шұлақтың, қанша аналарының кіндік шешесі болған анамызды құрметтеп, мен бұл кісіге де бұрында айтып жүрмін, әрине қазір айтса да артық емес, ұстаған биік адамшылықты парызды, ақ қалаты абзал жансың, жүрегі дарқан жаныңызға, мерейлі мынау мерекеңізбен сізді құттықтап өтесек болар мойнымыздағы үлкен парызды. Айқасаң ажал, қаймағар алып жүректім, қаншама шипа қолымен жанды түлеттің, күрсініп келіп, күліп қайтты қанша алдыңыздан, жолыңызға жарқын, жырымызбен түліп күлектім дегім келеді. Ал енді мен айтар едім, енді біз әрине осындай азаматтар біз мақтанамыз, халқыңыз мақтанады, Мұрат Әлянайын бауырым. Біз сенің ана жақта отырған үлкен, қаншама шәкірттер оқытып, ұстаздар оқытып жіберіп жатсың жаным, саған айтар едім. Енді тура азаматсың, өзгеше адамдығың, ардақтаймыз көтеріп бағаңдымың, ойлайтының әр кезде елдің қамы, бұл еңбегін халқыңа адалдығын деп айтқымыз келеді. Енді әрине қанша ұстаздар өзінің қолынан
ұшып жатыр. Менің де қызым мысалы қазір Алматыда міне 28 жыл болды ма, қазір өзі ұстаздарды оқытып жатыр. Өзі ұстаз, қазір сабақ та береді, бірақ та жас ұстаздарды оқытып жатыр. Сол университетті өзіңнен бітірген. Иә, сондықтан енді біз осындай азаматтарымызбен мақтан аламыз, айланайын, өз ауылың, сіздердің де мына құрметтеп, түсініп, келіп, енді ауылымда кітап келіп жатыр деген өзі көкірегі ояу, көзі ашық азаматтар осы жерде отыр деп ойлаймын мен. Енді береке бірлігіміз арта берсін, осындай қуаныштар көп бола берсін. Міне кітапхана деген осы келіп оқуларыңызға болады, кітап алыңыздар. Ол анда тұр осы қанша айтамыз ғой енді, ойбай сондай мұндай емес, ақша деген қолдың кірі ғой. Шында мысалы былай қарасаң, қазіргі заманда енді ол 15 мың деген түк те емес, бір жағынан ойласаңыздар. Егер мен ойлаймын, түсінем өзім, көкірегі ояу, көзі ашық, ұрпағын ойлайтын адам. Мына менің ұрпақтарым осыны оқысыншы, мынаның ішінде менің аталарымыз, апаларымыз бар-ау, ертең бізді ұмытпай еске алсыншы деген көкірегі ояу адамдар сатып алады деп ойлаймын. Музейді ашып, көңілімізді жайсап, тарихты қозғалтқан осы Жаңабай болады. Енді одан бері міне ойлана өмірден өткен өлілерді тірілтіп міне кітап шығарып жатыр. Ол әркімнің қолынан келмейді. 40 жыл осы жерде тұрса да, 40-тан астам жыл тұрса да, Рымжан болса халқының қалауы, күндіз-түні ұйықтамай 40-50 емес, 100-ден астам, 200-ге жоқ балалардың кіндігін кесіп, халықтың қалаулы несі болды. Ақ қалапты абзалы болды. Енді міне бүгін үлкен қуаныш, бұлақтың көзін аш дейді ғой. Міне білім деген осы кітапта, өмір деген осы кітаптан алынады. Өткен кісілердің өмірі көз алдың елестейді. Міне осы үлкен міне той, осы тойға жеткізген Жаңабай жаным, рахмет, еңбек осы Ерлібайды екеуің. Міне Мұрат менің Разатымның сакласын оқой, бұл класс өзі отборочный класс болатын. Бәрі жақсы оқыған. Жақсы оқығаның жақсылығы міне ел билеп, жүр билеп өзі мыңдаған жылына шәкіртін ұясынан ұшырып білім беріп жатыр. Бұл халқын ойлаған, елін ойлаған ұстаз Мұратбек. Енді не айтайын? Мен енді көп өзім орыс тілін оқыған кісі, көп тілге аса бай емеспін. Халқым аман болсын. Өткенде есіне алып, кітапты алып оқысын. Қаншама аналардың суреті, қаншама аталардың суреті тұр. Анау 30 жылдан бергі кісілердің еңбек еткені бәрі осы кітаптың ішінде. Айналайындар, енді еңбегін Жаңабай мен Рымжан Алла ақтасын. Мұратбек енді көп ақылшы ағаңа ақыл қостың, еңбегіңіз үстем болсын. Енді не айтайын енді, барлықтарыңыз дендеріңіз сау болсын. Осы мен енді осы Жаңабай мен Рымжан алынып үлкенді болсын басым деймін. Неге? Мен қыз да болса кішкене бор деймін өзім. Ауыл десе, ауылдың бір сөзін естісем мен былтырма бір 5 күн ұйықтамай қойғам. Ана кісі біледі, помните, бұйымтайымда айтып едім ғой. Ауылдың бір ағашын біреу келіп чаппас екен, біреу келіп жерін қазбас екен деген адамның бірімін мен мысалы. Енді береке бірлікте болайық. Жаста болса қарағымсыз, бас болып отырсыз. Өз осы ағаларыңнан үлгі ал. Міне, ешкім Жаңабайды Үшбұлақтың несі деп бөлмейді. Бәрі жаңағы құрметтейді. Қанша оқушылары бүгін бәрі жабылып айту 30 жылдық келіп анау құшақтап жатыр, мынау құшақтап жатыр. Сол сияқты беделді болыңыздар. Осы жақсылық ұрпағымызға жалғассын. Біз де қонақпыз ғой. Бірақ та мен осы біразын осы нені естіп жаңалықты сондай риза болдым. Енді осыны ұрпақ жалғастырсын. Осыны ұрпақ жалғастырса, ол өмірден өткен кісілер өлмейді. Ылғи да тірі болады. Мысалы, Абай Құнанбаев өлді ме? Өлген жоқ.
Ағзам жинабай берді ме? Сол сияқты. Бай қуатты болыңыздар. Осы дендеріңіз сау болып, ұрпағымызға жақсылық жанасып, осы ағаларынан біздің мына кішкентай бөліктеріміз, шәкірттеріміз үлгі алсын. Алла сол жақсылыққа нәсіп етсін. Енді мен де осы бір орамал тон болмай жол болады деп Жаңабайға бір костюм жабайын жаным. Рахмет. Мынау кімдікі? Мынау рәсімірен қарап. Елу башын. Кім? Мынау саған жаным. Бояу енді осы арқан уколын жасайсың, жаңағы системаңды қоясың. Келінжан өткендегі мынау тәуелгі, сіздікін басқа біреуге беріпті. Аталарыма тамақ бердім ғой. Осы кісілер біледі, Шылғайдың ұрпағын басын жинап ас берген өз жерде мен. Сонда айту ауылдың үлкен қатарлы енді өкшені басқан келіндер ғой, үлкен келіндердің өкшесін басқан. Келін болса да жаңаға қыздарға ақылын айтып, әйелдер женсебеттің бастығы болып, ақылдарын жастарға айтып жүрген, мына келінге де бір жабайын деп жатырмын. Еңбегі бар. Қайда, Күлбайдың келіні қайда, жаным ол. Сен апа болдың, енді әже бол. Мынау Күлбайдың несі саған орнына. Саған тәуелгіні берген біле бұл. Бергес. Аман болайық. Самалда тетті. Ауылдастар, мен де осы ауылдың тұрғынымын, сіздердің қыздарыңызбын. Енді міне жаңағы мен өмірден өзімнің шешем көреді. Сіздерге ең бірінші жақсылық тілеймін, денсаулықтарыңыз зор болсын, аман болыңыздар. Сіздің жолдарыңыз бізге берсін. Міне бүкіл ауылдың тарихын жазып жатыр. Бұл кісі шынында бұл кісілер өлгендер тірілтіп жатыр. Бар жақсылық тілеймін, аман болыңыздар. Сіздерге ең бірінші сол денсаулығыңыз болсын. Бар жақсылық тілеймін, жауап жүре беріңіздер. Өте қуаныштымын, бүгінгі міне кітаптарыңыздың тұсаукесері құтты болсын. Осыған да жеттіңіздер міне. Өте қуаныштымыз. 100 жасаңыздар, аман болыңыздар, ғұмырлы болыңыздар. Осы келген қонақтарға да рахмет. Бүгін міне біздің де мектеп бітіргенімізге 30 жыл деп осы ауылымызға келіп қалдық. Ауылымыз әрқашанда бізге ыстық. Айтады ғой, санамызды түзеу арқылы сапаға кіреміз дейді. Тарихымызды түгендеу, тамырымызға үңілу арқылы тарихымызды түгендейміз дейді. Сіздер міне осы тарихты түгендеп, арғата міне осы шығарып жатсыздар, болашақ ұрпаққа осы үлгі болсын деймін. Аман болайық, барлықтарыңызда аман болыңыздар. Енді біздерде осы кішігірім енді сыйлық осы мәдениет үйіне Нұрлан мырза, сізге тапсырайын. Осы ауылда әрине тағы да балалар, домбыра шертетін домбырашылар көп болсын болашақта. Ауылдастардың атынан осындай домбыраны сіздерге сыйлаймын. Және де бұл бастамасы болсын. Арғатай осы керек дүниелердің бәрі осында болсын. Осы ауылымыз жарқырап гүлдене берсін. Ал енді рұқсат болса бір ауыз айтайық. Бүгінгі іс-шараға өте қуаныштымыз, өте керемет жағдайда. Бәрі жақсы болып тұр. Сіздерге Алла тағала разы болсын. Жастарымызға жаңағы денсаулыққа қарамай, осы қазіргі қиын жағдайда, қазіргі уақытта біреу-біреуді жаяу жағдайды ойлайтын заман болып тұрған жоқ қазіргі уақытта. Соған қарамастан жаңағы өздеріңіздің денсаулықтарыңызды, жеке қаражаттарыңызды сарып қылып соған салып жатсыздар. Алла тағала разы болсын баршаларыңызға. Осыға сіздер және басқа да атсалысқан азаматтар, азаматшылар, апа-аталар сіздерге осы жерде келеді дегеннен кейін ұйымдастырып жатқан Жұматай апа бастап және мектеп ұжымы, мәдениет ұжымы, әкімшілік және ауыл азаматтары, азаматшылар бәрі болғандық беріп жатыр. Баршаларыңызға Алла разы болсын. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әрқашанда қайда жүрсеңіздер аман болыңыздар. Көзге көрінген бала-шағалардың, немерелердің қызықтарын көріңіздер.
менден ана бір мындай мақал бар, өзінікі өлтірмейді, жат жарылқамайды дейді, бірақ енді мен жат болсам да осы ауылдың қайғысына ортақтасып, қуанышына бөлісіп жүрмін қолымнан келгенше. 2019 жылы осы жерге келген кезде мәдениет үйі мектепте нашар жағдайда болған, қалада алайда менің аяғым жеңіл болды ма, бірақ енді Алланың бұйырғаны сонымен мәдениет үйі де салынды, осы бәрі жасалып келе жатыр. Тек қана сабырлық керек, кішкене бәрі де болады. Асықпасақ, анау жоқ, мынау жоқ дей беруге болмайды ғой, иә. Тек қана жолдарыңыз болсын, рахмет көп сіздерге. Қайда жүрсеңіздер аман болыңыздар. Көрген жерлеріңізде аманыңыз дұрыс болып, баршаларыңыздың үйлеріңізге аман есен жетіп, тек қана жақсылық болсын баршаларыңызға. Енді өздеріңіз бір-екі ауыз сөз айтыңыздар, енді авторлар. Ал енді құрметті қалайық, міне бүгін ауылымызда бұрын болмаған деуге болады. Үлкен бір жаңалық, үлкен бір қуаныш, кітаптың тұсауы кесіліп жатыр. Кітап деген рухани байлық, адамның көзі кітаппен, біліммен ашылады. Енді осы кітапты шығару үшін Рымжан мен Жаңабайдың қандай еңбек сіңіргенін мен бастан аяқ көріп отырмын, біліп отырмын. Талдықорғанға неше рет келгенін, қайда жатып, қайда қонып жүргенін, қандай қиыншылықпенен Жаңабайдың қасында Рымжан уколын салып, аяғын майлап, дәрісін беріп, айтқан сөзін құлағына естімесе жеткізіп, кабинетке жүгіріп жүрген осы Рымжан досым. Еңбектер жана берсін, еңбек жанды деген осы, кітап келіп ауылға тұсауы кесіліп жатыр, лентасы қиылып жатыр. Енді ол бір кісінің қолынан келмейді, көп көмектер болып жатқанды естіп жатырмыз. Мұратбек студентім берді, жаңағы компьютермен жұмыс жасап беруге, дарбасыма гүлімдер ылғи береді деп айтады. Өзі кабинеттен бәріне Мұратбек көп көмек жасады. Айтатындай көмек енді. Сонымен қатар мына Махаббат баламыз, өзіміздің оқушымыз, ауыл десе, ол да құлағын түріп, Жаңабайларға көмектесіп, қаржылай болса да, аз да болса, көп те болса, қаржылай да көмек берген екен. Соған да риза болып жатырмыз. Осылардың дендері сау болсын, халық аман болсын, еңбегін бағалайтын, көретін. Әміс осында жақсылықта осы қалайық бас қосып отырайық. Барлықтарыңызға рахмет, қызықтап келгендеріңізге, осыған қатысқандарыңа рахмет. Соған бәріміз қуаныш, ортақ қуаныш қой енді осы. Кітапты алайық, оқиық, көрейік. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Мен бір ауыз сөз ұмытып кеттім енді. Енді возраст дегендігіме жаңағы Тайтелі осы талай нелерді өз ауылынан да, сырттан да, Алакөлден де оқып шығарды. Бәрі жақсы жерде отырды. Міне соны Мұратбек жалғастырып жатыр. Тайтелі сондай қарапайым Свердловскийден қорғаған, білесің ғой өмір тарихын. Енді сол ұрпақ көрмейсіз бе? Енді өзіңіз де біреуді жалғастырып студенттеріңіз өлі шығады. Міне фамилияңызды айтып, аты жөніңізді айтып, міне мен шәкіртім сол деп. Сол сияқты ұрпаққа жалғастырып, жақсылыққа жанаса берсін, жалғаса берсін. Дендері сау болып ұрпағымыз аман болсын. Енді жаста болса қарағым ауылға бас болып отырсын. Жұмысыңыз жемісті болсын, ырысты несібелі болыңыз. Махаббатта енді аман бол жаным, тоже беделді жұмыс орында отырсын. Андамызда қаладан көріп қоямыз. Ата-анаңмен сыйластық, мамаң менің құрдасым еді, папаммен қатты қалжыңдасушы, мен жатқан жері жайлы болсын. Енді Жаңабай, Рымжан жаным, Алла еңбектеріңді ақтап, осы немере шөбере сүй, мен ұсып шөп жаным. Енді ұқсат болса, ауылымыздың имам бір сөз айтсын. Ақ тілегін. Құрметті ағайын туыс, егжат бауырым, үшбұлақ болғалы, менің естуіммен үлкен жаңалық болып жатыр. Үшбұлақтың тарихын ертең қалған ұрпаққа не қалдырамыз деген кезде әлгі кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы дейді ғой. Осы кітаппен сусындап, осыдан біздің болашағымыз тәлім тәрбие алып, біздің осындай ішінде қанша адамдар қанша еңбек сіңіргенін біліп, ертең болашақ ұрпаққа таратады. Бұған жаңағы бірінші Алла, екінші себебі болып отырған
Әділбайлы Жаңабай ағамызға, Римжан тәтемізге бұл кісілерден маған бөтен емес. Менің қызымның кіндігін өзі босандырып кештірген болады. Міне қыздарымыз да қазір өсіп, өзі де сол дәрігер мамандығында қызмет етіп жатыр. Осы сіздердің Алланың арқасы деймін. Жайғы демеушілік жасап жатқан жайғы Мұрат ағамызға, махаббатқа мына демеушілік жасап бәріне рахмет. Алла разы болсын. Тек қана ауылымыз көркейіп өсіп, өне берсін. Сіздер кеткен кезде ауыл қандай еді, қазір қандай міне. Жаңа айтып жатыр, мен аяғымнан бар деп, мен Нұрлан қажыдап сен әлгі келіннің аяғынан қойшының таяғынан демекші. Рахмет. Мына жоқ әкім Нұрлан келгені біздің мына мектебіміз жасалды, дом культурамыз жасалды, жолымыз, мына больница жасалып жатыр, су тартылып енді газ келеді деп жатыр. Бұл деген енді бәрі бүкіл әлгі жанатты бермесе де ақымақ келе жатыр. Барлығы рахмет, ауылымызда қуаныш көре берсін. Әрқашанда осындай кітабымыз несін енді аламыз, таныстырамыз детеміз. Рахмет башықтарыңызға. Ауылымыз өркендеп өсе берсін. Соңғы сөзіңізді Ал енді құрметті ағайын, туыстар, мынандай сіздердің осындай жасап жатқан қошеметтеріңізге мыңда бір рахмет. Енді әйтеу тарих деген ол бір ауылдың, бір өлкенің өткен өмірі ғой. Сол өмірді жалғайтын сол осы ауылдың тұрғындары. Міне анау Әділхан әкемізден бастаған бері қарай осы сол кісілердің маңдай тері, төккен тері, кешкен қиындықтары сол кісілердің барлығы сол үлкендердің ісі. Енді соны әйтеу бітті мен болмасам байтеу бір адам жазады ғой. Бүгін болмаса ертең жазды, ертең туады. Бір немере бала туады, сол жазады. Ал енді мынаны, бірақ осы мынаны жазу менің маңдайыма жазыпты Алла тағала. Оны маған жаздырған осы ауылдың ақсақалдары. Шынын айтсам, орыс ақсақалдары. Шақылов Егор Митрофанович, сосын Ященко, сосын Федосова Доня апай. Осыларды алып, мені шақырып алып, мектептің директорының алдында, осылай міне ертең жоқ болса біз өлеміз қартайдық. Одан ауыл ешкім айтпайды, сендерге қаласыңдар, түксіз қаласыңдар деп. Содан басталды, мұны тек қана бүйтіп басын бөтіп, кішкене ғана түртік балу керек екен, ар жағы шыға береді екен. Ал енді соның бәрін ескеріп жатқандарыңызға мыңда бір рахмет. Бұл мен жазғанымен бұл халықтың еңбегі, елдің құрметтісі, елдің қажеттісі, келер ұрпақтікі, балалардікі. Ал енді сондықтан да мына көңіл бөліп осылай қуанып, бізді де қуантып, өздеріңіз де қуанып жатқандарыңызға рахмет. Аман болыңыздар, дендеріңіз сау болсын. Осы өз араларыңыздан, ұрпақтарыңыздан, балаларымыздың ішінен осындай азаматтар туа берсін. Алла соған нәсіп етсін, дендеріңіз сау болсын. Шпылағымыз жайнай берсін, өсе берсін, өркендей берсін. Оған біз тек қана қуанамыз шпылақтырмаған Алматыдан бері шыққанда Арқарыл тауынан асып, менің жүрегім дүршілдеп кетеді. Тура үйіме келген сияқты болып қалады. Сол секілді енді шпылағымыз осы барлықтарыңызды қуантып, сөйтіп жайнай берсінші. Дендеріңіз сау аман-есен болыңыздар. Соны көріңіздер. Рахмет. Енді айналайындар, жерлестер. Қылшылдаған 24 жасымызда келдік. Жігітім екенбіз. Содан енді тәтті 40 жыл өміріміз осы жерде өтті. Жастық өміріміз, жайнаған өміріміз, қызығымыз да, қуанышымыз да бәрі осы Үшбұлақ ауылында өтті. Осындай керемет жерге тап болғанымызға ризамыз да, біз бақыттымыз деп есептейміз өзімізді, жолдасымыз екеуміз. Өмірге осы жерде 2 баламыз келді, бір ұл, бір қызымыз, Құдайға тәуба. Ешкім бізді сырттан келдің деп жатсынған жоқ. Дос деген көп болды. Сәмет пен Гүлбадан бірінші нөмірде арғай жалғасып жатты. Жан Ахметпен Төлетайымыз бар. Енді Құдайға тәуба қуаныштымыз. Бірақ та енді өмір өзінікін жасайды екен. Жасымыз келді. Енді 58 жаста мен пенсияға шығып, осы жерде жұмыстан жібермей қойды, 7 жыл артық мен істедім. Жаңабайда мектептен жібермей 3 жыл артық мен істедім, енді 60-тан кейін шығып. Сонда да балаларымна тұрған ұлым, осыдан кейін жыл екеуі
ағайын туған жоқ деді, мен кенже ұлыма айтқан айтайын. Отырасыңдар ма? Осы жерде отырғандар, біз сіздерді асырай алмай отырғанда әлі жұмыстан шықпай отырсыздар. Мен шығам десем де шығармай қойды. Енді сол кезде. Содан кейін алып кетеміз. Осы бір жұманың ішінде дайындалыңдар дегенде біз мына екеуміз түнімен ұйықтамай шықтық. Көшеміз деген ойымызда жоқ еді ол кезде. Әйтеуір бір кетеміз ғой дейміз, бірақ та енді қайда баратынымызды ойламай жүргенбіз. Үй сатып алдық. Ауылдың осы Үшбұлақ ауылынан 26-27 семья тұрады. Өзіміз көшеге шықсақ біріміз көреміз. Өзіміз қуанамыз. Сол жерден алған, бұрынғы жерден алған үйді сатып, мына екі баламыз ақылдасып, сол Үшбұлақ ауылының 20 бәленбай семьясы тұрған жерден үй алып беріп, кенже ұлдың қолындамыз. Құдайға тәуба, өміріме о жаққа барған өкінбейміз. Бірақ та сонда да біз көп ойландық. Кетпей тұрып жаңа Бақыт әтем айтты, өзіміздің ауылдан шыққан, мына жауынгер деген жалынды жерден шыққан Тайтел ағамызға өзіміз ойлап музей аштық. Сонда осы соңғы звонок 2007 жылғы соңғы звонокта ол кісінің туған әпкесі болды. Ол кісінің шашын тарайтын тарағы мен жазған ручкасы, телевизоры, киімі төл алып келіп, 300 бәленбай кітапты мектепте өткіздік, мектептің библиотекасына. Сонда сол апай келіп сөйледі. Бауырым өлді деп, жалғыз бауырым өлді деп қайғырып жүруші едім. Мен жалғыз бауырым өлген жоқ. Ендігі бауырым Жаңабай сенсің деп тұрып сөйледі. Көзіне жас алды, мен соны ұмытпаймын әлі күнге дейін. Құдайға тәуба, сол музейді ашқанда, сол музейді ашудың жаңағы бастамасын маған Жаңабай айтты бір күні. Осы кісінің атақты, ауылымыздан шыққан атақты азамат екен. Осы кісіні еске сақтайтын, ауылдың болашағы еске сақтасын, осы кісіні атына бір музей ашайықшы, суретін қояйықшы, барайықшы, адресін тауып алайықшы деп, адресін тауып Алматыға іздеп барып апаймен сөйлесіп, осылай жасадық. Соған өзіміз қуаныштымыз. Ешкімнен ештеңе сұрағамыз жоқ, өз қаражатымызбен аштық, музейді қазір барып көрейік деп тұрмыз. Одан кейін енді ана жаққа көшіп бардық, қимай кеттік. Мен ауылға, осы Үшбұлақ ауылына бүкіл халқына, азаматына, қыздарына, ұлдарына ризашылығым. Біз ауылдан шықтық, мені Гүлбада мен Сәмет қасымызда. Бізді анау Моринка деген жерде барса, шығарып саламыз деп сол жерге барғанда 20-дан артық машина тұр екен. Мынау не бір құдалық болып жатыр екен деп қалдық. Сол жерде құдаларды қарсы алып, құдаларды шығарып салатын. Сосын кейін шықтық, мен жылап шықтым. Қимаймын, артыма қарай беремін. Содан кейін жай келінім қасымда отырды. Менің қасымда машинада екеуміз бірге отырдық. Арқан келіп тұр, құдайымналар бізді құдай екен деп жатыр деп тұрмын. Сосын қарасақ өзімізді алып алған, түсіңіздер дейді. Дәл тай қазан мен бір қазан сірне пісіп жатыр. Ойлаңдаршы, 3 самауырын бұрқырап түтіні шығып қайнап тұр. Ұзын бір 10 метрлік дастархан толып жасалып тұр. Көрпені салып, біз сіздерді шығарып саламыз дейді. Қалай жыладым мен, қуаныштың көз жасы болды. Жүрегім қағып, сол жерде Жаңабай арақты қойып, денсаулығына ішпей жүрген, ана жерде Жаңабай арақты ішіп, құмыраны аузына ішіп, машинеге 2 ұлы көтеріп салды. Мен сіздерге шынымды айтпаймын. Мінекей ол да енді бір сол жерде енді осы мына Жұматайлар, осы кісілердің бәрі болды, өзіміздің араласқан кісілердің бәрі болды. Қаптаған ел, мен санадым, сонда 24 жеңіл машине, мынаның ішіне жазылған сол, 3-4 грузовой машина, трактор тележкісімен, халық деген керемет жүр. Кейде соның видеосы бар, видеоға өзіміздің ортамыздан шыққан Ақылбай ағаның баласы Асқат видеоға түсіріп жүрді, мына мен бауырым сияқты. Содан кейін, соны анда-сонда сағынғанда көреміз. Небір азаматтар уже өмірден кетіп қалған, ана ішіне сөйлеп, нарқырап, бәрі ішіп, бір-бір оның қолында бір-бір жақтары сый-құрмет арақта ғой. Содан біз уже кешке қарай түнгі 12-де Алматыға жетіп аламыз деген, біз мына жерден кешіп батқанда зорға шықтық. Мына жерден қимаймыз, сүйіс деген көбейді, құшақта деген көбейді. Осындай құрметпен қайтқанбыз ұлан балам, осы жерден. Сонда мен, бұл жерді біз сонда қалай ұмытуымыз керек? Содан бір күні отырды да, Жаңабай айтты, бізді ұмытып кетеді, ауыл, бізді ұмытып кетеді. Жыл сайын келіп тұрамыз. Келемізде Сәмет пен Гүлбаданың еккен кашкасын тиеп-тиеп алып қайтамыз, өтіргеміз. Сонымен сөйтіп жүрдік па, бір күн айтады, мен дейді, бұнандай бір идея айтайын бәйбіше деді, айта ғой дедім. Өстіп, бір үйден бір азамат қойып, атақты, кеше Кейсіп Әділхан атамыз, ана Ақай ағамыз, бүкіл осы ауылға еңбегі сіңген апайлар бар, атайлар бар. Солардың бәрін бір үйден бір семьядан алып,
бір стенд жасайықшы деді. Сен бәйбіше ренжіме деді. Ойбай, оны қайда жасаймын деді, әйелмін ғой енді. Оны қалай жасаймыз, ақша керек қой дедім. Сен ренжімес, екеуміздің пенсиямыз жетеді деді. Ренжімеймін дедім, жасаймыз дедік. Сонымен 7-8 ай жүрдік. Сурет жинау деген проблема. Күнде бүкіл елдің телефоны, мен телефоным ішінде күндіздің телефонға маза жоқ. Мен айттым, мен секретарым пенсиямды маған берді, қой қалжыңдап жүріп жүреміз дейді. Сөйтіп жүріп айтып, осы стендті әкелдік. 19-шы жылға 22-ші наурызға алып келдік. Керемет қуандық. Ел деген ананың алдында тұрғанда ана кафеге қойдық. Ойбай ананы қара деп бірімен бірі. Қандай? Сонда біз арттан қарап тұрып, жаңағы екеуміз бақытты болып тұрдық. Жүрегіміз қуаныштан керемет болып тұрды. Риза болып өзіміз қайттық. Керемет риза болып қайттық. Бүкіл халық риза, еліміз, жұртымыз риза деп сөйтіп қайттық. Сонымен жақсы болды деп жүрдік. Енді бір күн осыдан 2-3 жыл бұрын айтады, менде ана орыстардан алған данныйларым бар еді, сен бәйбіше ренжімеші, мен жазғым келіп тұр. Не жазасың деп сөйледім. Кітап деді. Ол кітапты мен қайтып шығарамыз дедім. Мен ол кітапты білем ғой. Сосын кейін, жоқ, осы мен Мұратбекті тауып алуым керек. Алдында бір Мұратбекпен бір жерде кездесіп бұл сөйлескен сияқты, оны менен жасырған сияқты. Сосын кейін салаларға Мұратбекке келіп, Мұратбекті тауып алып, рахмет, осындай пікірлерімізді айтып, жазамыз. Біз енді біздің сауатсыздығымыз, компьютер дегенде білмейміз, жазу дегенде білмейміз. Жазамыз да, екеуміз бір жазғанын салып аламыз да, Мұратбекке келеміз. Мұратбек студентім босатып береді, секретарым береді, кабинетті совсем біздікі ол бұл кісінің кабинеті. Рахмет айналайын бауырым, рахмет. Сенің де бала-шағаның қызығын көр, өркенің өссін, осы еңбегің өрлей берсін. Өстіп еліңнің, жұртыңның алдында, ағайынның алдында беделді бол айналайын. Бақытты ұзақ, Құдай бақытты ұзақ өмір берсін. Сонымен сөйтіп міне кітап шығып, енді орталарыңызға келіп тұрмыз. Ауылға осы жерден Шұбылақтың азаматтары 1,14,000 теңге ақша жинап берді. Списігі бар, сумкамда қазір тұр. Рахмет. Одан кейін өзіміздің ортамызда тұрған, өзіміздің кешегі Омар ағаның баласы Махаббат спонсор болып көмегін берді. Рахмет, мінекей тұр, өзіміз ортамызда. Бұл баланы мен шақырған жоқ едім, тағы да айтайын. Бұл балаға айтқанда жоқ, артынан айтам ғой деп жүрген енді. Менің есілдердім, біздің жаңа екеуміздің есілдердіміз Мұратбек барса болды, Мұратбек деп жүрдік. Бақыт апайымызға айтып. Махаббат қанша берді? Оны айтпайын. Содан кейін сөйтіп жүрсек, Махаббат 2 күн бұрын хат жазып жүрді. Мен 23 күні көмей аяғының 40-ына барым. Айбаттап, жаным, бауырым деп тұрып хат жаздым. Құрмет қылып тұр. Сосын кейін қиын қуандым. Ойбай, жағабай осылай бар екен. Соны Махаббатқа енді біз жұмыс бабында ыңғай келеме, келмей қалама деп ыңғайсызданасың ғой. Сосын кейін келгенде бағана бастап бетінен сөйдім ғой, жағабай алыстан көзі дұрыс көрмейді ғой. Анау күн шляпа кигенде, ол біздің Махаббат деп қой. Сонымен барып Махаббатты құшақтап жатырмыз. Айналайындар, Махаббат сағандар, рахмет, бала-шағаның қызығын көр. Енді жақсылықта болайық бәрімізде. Бүкіл елімізге, жұртымызға ризамыз. Айналайындар. Ешқашанда шаңырақтарыңызда жаманшылық деген болмасын. Өсіңіздер, өркендеңіздер, өмірдің өрінен, жақсылықтың төрінен көрініңіздер. Біздің енді жолдасым Жабаймен мінекей 57 жыл болды өмір сүріп жатқанымызға жақсылығымызды берсін. Немере сөйдік, немерелер шөбере сөйдік. Құдайға тәуба. Енді осы жерде расында үйде босануға болмайтын жағдай ғой, радымға бар бір. Бірақ әйелдер тіл алмай, ертең барайыншы, бір күн барайыншы деген әйелдердің санын босандырдым. 300-ге жоқ, кіндігін кестім. Енді сонда ұлт осы аты ғой дейді бәрі. Алматты қоя беріп қой осы жерде. Алмат өзім сүйікті балам болды сөйтіп. Алмат деген балалар бар енді Құдайға тәуба. Енді анекей ана отыр ғой Мәмиланың қызы отыр, Мәмила екеуміз керемет подружка болдық. Самал отыр. Алмат деген бауыры бар. Менімен хабарласып тұрады. Онда өзім қойған Алматым бірінші Алмат сол болатын. Енді не айтайын, тек қана жақсылық тілеймін. Нұрлан әкем, еңбегің жемісті болсын. Біздің жолымызды беріп, 40 жылдан кейін сен неге бір халқыңнан да сөйлеп тұрғанға жеткісі енді. Мен саған тілегім, тек қана. Енді артық ауыз қателігіміз болса айып етпеңіздер. Өзіміз өстіп енді кітап шығарып, енді кішкене рас қарызданып қалдық. 2,5 миллион түсті.
1.014.000 халқына рахмет, халық жинап берді. Енді сосын енді редактормен сөйлесіп едім. Біз бір кітапты 18 мыңнан шығардық деді. Сіз 20 мыңнан сатыңыздар. Ойбай 20 мыңнан сата алмаймыз дедік. Мынада екеуміз айттық. Енді 15 мыңнан қойдық дедік. Мен барлық шындықты айтып тұрмын сіздерге. Сонымен алып келдік. Енді кеше сол 150 кітап алдым деді. Алмат 2-3 күн. Осы баламыз болса да өзі еңбегі сіңіп, бізге еңбегі сіңіп. Біз жаңа екеуміз жүре алмаймыз, мына кісі жүре алмайды. Мен бұны тастап кете алмаймын. Мен сонымен айту күндіз-түн ұйықтамай жүгірген өзі жұмысты Алматта. Енді соған рахмет. Енді тек қана сөге жамандамаңыздар. Енді өзім жаңағы ризашылығым. Тумасаң да, Мұратбек анда сонда айтам, тумасаң туған бауырдай болдың. Жаным деп тұрып сөйлесем. Мына махаббат екеуімен. Расында да осы жерде де 40 жыл өмір сүргенде ешкіммен шайдесіп көргем жоқ. Мына отырған қыздардың бәрі білетін шығар. Үлкенмен де сыйластық, кішімен де сыйластық. Біздің тумаған жеріміз деп айта алмаймыз. Біз туған жерімізді сағынбаймыз. Өйткені кеткенімізге 50 жылдан асып кетті о жерде. 52 жыл болып жақтан кеткенімізге. Енді біз ол жаққа бір 2 жылда бір барсақ, бір туысқандарымыз бар, кәрт деген 90-ға келген соларды ғана қалың білу үшін барамыз. Біздің есіл дертіміз Үшбұлақ. Есіл дертіміз Үшбұлақ. Кешке таман балалар жұмыстан келгенде бәрі айтады ғой, ауылдан не хабар бар дейді. Қай ауылда айтасың сен? Максим Горькийдің керегі жоқ, Гүлденевканы айтатынбыз деп сөйтіп айтады енді. Сол енді өзім ойлаған ойымды көбінің кішкене ұмытып қалдым ғой деймін. Артық сөйлесем айып етпеңіздер. Рахмет. Енді осы тілегімізді қабыл алып осы кітапты алам дегендеріңіз алыңыздар. Енді заставить етпейміз. Алмайын деген кісілерден алып қайтамыз. Енді тастап кете алмайтын шығармыз. Тағы да солай енді айналайындар. Артық айтсақ, артық айт демей. Енді сізде осы жерде 40 жыл жұмыс жасаңыз біз ұқсап. Как раз жолдасың дәрігер екен. Мен жолымды берсін. Аман-есен болып, еңбегі жемісті болсын. Күндіз-түні жаңа бойда қолынан жетектеп алып вызовқа баратын. Сен барасың ба, бармайсың ба вызовқа? Жүгіреді. Пенсияға шығып бірақ қайтыңыз. Пенсияға шығып бірақ қайт. Біздің енді осы жердегі құрметті, өзіміз сыйлаған құрметті азаматтар, мына біз кадырсыз ағамыз өте қатты сыйладық. Анда соны телефонмен де хабарласып тұрамыз. Аманымыз дұрыс болды, өзінің тәртімен де. Мына Рақшаға мені 40 серкешімді бер дейді. Кітапқа көрімдік берші онда дедім жаңа. Мені 40 серкешім сұрап жүр. Мен күлдім. Жет 40 серкеш берем, бірінші кітапқа көрімдік берші десем, күледі өзі. Берем ғой, берем ғой. Берді кітапқа көрімдік берді ме? Ол лақтырып кетер ол. Менің әкімнің шешесі Садыр екен. Мына кісілерді әкім нағашы. Сол міне 40-50 жылдай бергенбіз ғой біз. 60 жыл. 60 жыл ма 70 жыл? Мен 61 жылдан бері осында. 70 жылдан бері. 70 жылдан. 70 жыл қойын бағып бердім. Сапқозды қойын бile зады керіп тұр. 70 жыл қойын бағып. Ана кітапқа көрімдік берді ме Рақшқыда? Бір пенсиясын берді. Ол лақтырып кетеді ол өмір. Оған сенім жоқ. Жоқ, лақтырмайды ол кісі. Айттым ол айтқанын. Ай білмеймін. Лақтырып кетеді. Білесің бір қой бересің. Ана қымбат деген Саметтің қызына мен кіндік шешемін. Қайырсың десе Садырдың деді. Олар ылғи Садырмын дейтін, біз Садырмыз ғой енді. Бұл нағыстар Садыр емес Саметтен көрмеді. Сонда сразу бір ойын әкеп бере саған. Ойба Садыр болсын мән деп. Елдің бәрімен сыйластық, Құдайға тәуба енді. Мен осындай жерге кез келгенімізге өзім бақыттымын деп ойлаймын. Құдайға тәуба. Енді сол жақсы, артық айтса мен жаңада тағын айтам, айып етпеңіздер. Аман-есен болыңыздар. Тек жақсылықта, осылай қуанышта, бас қосқанға Алла тағала нәсіп етсін бәрімізде. Аманшылықта кездесіп тұрайық. Алыста жүрсек біз де аман болайық. Бұл жақта сіздер де аман болыңыздар. Бүкіл осы Үшбұлақтан шыққан жасымыз бар, кәріміз бар, тарап кеттік. Бірсыпыра жерге. Әне оны Қарабұлаққа звондасам, Қарабұлақ айтады. 120 семья бар екен біздің ауылымыздан, Қарабұлақтан. Қарабұлақтың, Талдықорғанның Қарабұлақ деген ауыл бар ғой. Сонда 120 семья бар деді, маған төлеу айтты. 120 семья бар деді. Бізде енді жаңа дәуірде 26 семья бармыз қазір. Аман болыңыздар. Рахмет, бәріңізге де рахмет. Өсіңіздер, өркіндеңіздер, тойға келейік. Рахмет баршаларыңызға келіп, атсалысқандарыңызға, сіздер де аман-есен болыңыздар. Қайда жүріңіздер, жолдарыңыз болсын. Баршаларыңызға рахмет. Рахмет. Бірінші кітап мен сатып алайын.
жақсы ол кісілер мына кісілерге бұл ресми сауда болсын. О, екінші кітапты мен алайын, мен мынадан түсіріп алмасам да бере алмаймын. Телефонға кетінші. Каспий голды жазып қойды. Каспийге бар, түседі. Анықтырмыш, мен таласынбай бар бала. Мынадан 15 миллионға шығар. Ары жақта Каспийлерің бар ма, немелерің? Бар. Халық банкісі соған. Ана кітапты біреусі маған беріңіз. Кезекпен ала беріңіздер енді, қазір біз аламыз. Үш жеті, 142, 1045. Odan bulgur bozu. İyi bağlı. Avulda өстім, шаңына ауна беркелі. Ұядан ұштым, қатайды қанат ертері. Асығып алда, бақытын күтіп тұрғандай. Армандар асқан, қиялдар қиылы жетелі. Қаланың мынау, тамаша сайран сауығы. Жолдарын жуған, нөсерлі жылы жауыны. Бәрі де ғажап, сағынған кезде бірақта. Аңсарым ауып, іздедім сені ауылым. Ауылым аңсадым, әппақ таңды, тұнық кешіңді. Алма бағыңды, өзіңе барып. Қуып сағымды, іздеймін бала, балғын шағымды. Достармен бірге саялап саябақтарым, шаттыққа толы өткізіп қызық шақтарым. Жадырап жайнап өтсе де жарқын күндерім. Ауылды аңсап жаныма сая таппады. Ауылым аңсадым, әппақ таңды, тұнық кешіңді. Алма бағыңды, өзіңе барып. Қуып сағымды, іздеймін бала, балғын шағымды. Көңілде тұрған жауап жоқ сансыз сұраққа. Өзімді іздеп кеттім ауылдан жыраққа. Ғашық болсам да қаланың айлы кешіне. Ауылға туған жетпейді екен бірақта. Ауылым аңсадым, әппақ таңды, тұнық кешіңді. Алма бағыңды, өзіңе барып. Қуып сағымды, іздеймін бала, балғын шағымды. Ауылым